Аң стилі ұлттық руханиятымыз бен мәдениетімізді қалыптастыруда маңызды орын алады. Елтаңбамызда пырақтың бейнеленуі соның бір дәлелі. Ал оны халық арасында кеңінен насихаттау ғалымдар мен зиялы қауымға жүктелген міндет. Бүгін Қазақстан стратегиялық зерттеу институтында президенттің мақаласын талқылауға арналған дөңгелек үстелде тарихшы ғалымдар осындай пікір білдірді. Ұлы даланың жеті қыры көптен көкейде жүрген көп сауалға жауап беріп, түйінін тарқатқандай. Рухани жаңғыруға бет алған ұлы дала елді, енді төл тарихын түгендеп, әлемдегі орнын айшықтауға бекем кірісті. Ғалымдар бұл жай мақала емес, өткенімізді терең түсініп, жаңғыртуға арналған жілікті бағдарламалық құжат дейді. Ұлттық сананың түп тамыры діңгегі тарих, ал Қазақ елінің қазыналы тарихы өркениеттің өрлеуіне қосқан қомақты үлесі бар. Рим мен Қытайдан, үнді мен парсы елінен бір мысқалда кем емес. Ендігі міндет оны зейінмен зерделеп, зерттеу, терең үңілу дейді олар. Әзіргі мұнайдың бағасы сияқты сол дәуірлерде, қола дәуірінде металдың құны өте керемет болған. Соның нәтижесінде біздің елімізде Қазақстан жеріндегі көне тайпалар үлкен бір әлеуметтік дәрежеге жетіп көтерілген. Әлеуметтік жіктеліс мемлекеттің қалыптасуының өзі осы соң қола дәуірінен бастау алады деп айтуға болады. Осы Биғаз Зәндәуі мәдениетінің үлкен некрополдарының пайда болуы, Сақ патшауларының қалыптасуының барлығы осы металдың нәтижесінде қалыптасты.